Биыл пітір садақа мөлшері 535 теңге болып бекітілді. Пітір садақа мөлшері Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төралқа мәжілісінде анықталды. Бұл туралы бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы мәлімдеді. Биыл пітір садақа мөлшері 535 теңге. Оның мөлшері еліміз бойынша 2 келі ұнның орташа бағасымен есептелді. Ал ұнның бағасы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының қала және облыс өкілдерінің берген мәліметі негізінде анықталды. Пітір садақасын құрма, мейіз бағасымен де беруге болады, деді бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы. Мүфтият Орталық Азия елдерінің мүфтилерімен пәтуа саласына жауапты ғалымдармен ақылдасып және ғылыми зерттеулер нәтижесін ескеріп ортақ шешім қабылдаған. Айта кетейік, биыл Рамазан айы 23 наурыздан басталады, ал сәуір айының 17-ден 18-ге қараған түні қасиетті қадыр түні, 21 сәуір ораза айт мерекесі.